Осыдан 74 жыл бұрын Мәскеудегі қызыл алаңда қызыл әскер сап түзеп, жеңіс туын желбіреткен. Содан бастау алған дәстүр жыл сайын 9 мамырда әскери парад өтеді. Бұған дейін де қатысқан, биыл да елбасы құрметті қонақ ретінде мінберден көрінді. Парад алдында Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей президенті Владимир Путин майдангерлерге қошемет білдірді. За значительный вклад в укрепление дружбы и развитие экономического сотрудничества между Казахстаном и Россией наградить орденом Достык первой степени Усманова Алишера Бурхановича, учредителя компании USM Holdings. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев USM Holdings компаниясының құрылтайшысы Алишер Усмановты бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Шереметьев әуежайындағы жолаушылар ұшағының өртіне кім-кімнің де бейжай қарамағаны белгілі. Бұл хабарды Нұрсұлтан Назарбаев зор күйзеліспен қабылдағанын жеткізіп, Ресей президенті Владимир Путинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Қаза болғандардың туыстары мен жақындарына және күллі Ресей халқына көңіл айтып, зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та Ресей президентіне жеделхат жолдап, өзінің және барша қазақстандықтардың атынан қайғырып көңіл айтты. Жарақат алған адамдардың жақын уақытта жазылып, отбасыларына оралуын тіледі. Қайғының бөтені болмайды, сондықтан онымен ортақтасу адамшылық белгісі. Апта басында қалың мұсылман үшін қасиетті саналатын Рамазан айы басталды. Айтулы мерекеге орай президент жүрек жарды құттықтауын жолдады. Ораза ұстаудың кешірімді болуға, татулыққа, қайырымдылыққа үндейтінін айтып, исламның гуманизм негіздерін нығайтудағы жасампаздық әлеуетіне тоқталды. Сондай-ақ елбасының дана саясатының арқасында елімізде бірлік, өзара түсіністік, этносаралық және дінаралық келісім рухы сақталып отырғанын атап өтті. Шын мәнінде біздегі бірлік әлемге үлгі. Бейбітшілік феномені дейтін атақты алғанымыз соның айғағы. Ал осынау берекелі заманның берік тірегі армия екені анық. Әсіресе милитаризм вирусы адамдардың миғыртысына мықтап орнығып алған уақытта. Қарулы күштеріміз құрылып, елдіктің туын асқақтатқалы биыл 27 жыл. Қазіргі таңда аспанда айбарлы, теңізде тегеурінді, құрлықта құрыш қалқан деп сипатталатын әскеріміз бар. Бұл да тәуелсіздіктің бір тәубесі. Дегенмен жасақтау жағы оңайлықпен іске аспады. Егемендігімізді еншілегенде сап түзетер сақа сардарлардың саны аз болған. Егер КСРО армиясында 3000-ға жетер жетпес қазақ офицері қызмет етсе, солардың үшеуі ғана бас штабтың әскери академиясын бітіріпті. Соған қарамастан беліне байлаған 5 қаруы заманның жосығына сай қуатты күш жасақталды. Қауқарды арттырған қандай стратегия дерсіз? Оны осы аптада президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Мемлекет басшысы жылдағы дәстүр бойынша қорғаныс пен құқық қорғау салаларының қызметкерлерін марапаттаған еді. Толығырақ Азамат Алдоңғаров әңгімелейді. Президент резиденциясына медаль орден таққан салтанатты киінген әскерилер жылына бір жиналады. Демек, әскеріміздің төл мерекесі отан қорғаушы күні жақындады деген сөз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мерекеге орай түрлі шендегі 26 әскериге даңқ, айбын, құрмет ордендарын табыстап, қызметінде ерлігімен көзге түскен сарбаздарды марапаттады. Сержанттан бастап генерал да жоғары наградалары сәтте бірдей қобалжиды. Сөздің емес істің адамы офицерлердің бұндай салтанатты жағдайда қобалжитын жөні бар. Олардың міндет мақсаты басқа, жұмыс жайы бүгінгіде мүлдем бөлек. Осыны ескеріп, мемлекет басшысы әскерилерге елдің тыныштығы үшін ерекше алғыс білдірді. Құрметті сардарлар мен сарбаздар, баршаңызды отан қорғаушылар күнімен және ұлы жеңіс мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Біз бабаларымыздың ерлігін қастерлеп, елдік жолын жалғаған ұрпақпыз. Мемлекетіміздің қауіпсіздігін қорғау, отан күзеніндегі әрбір азаматтың қасиетті парызы. Елбасының қажырлы еңбегінің арқасында
Біз бүгінде Қазақстанның шекарасын бүтіндеп, іргесін бекіттік. Біздің алдымызда тұрған маңызды міндет осы бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтап қалу. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында елімізде жоғары санатты, білікті сардарлар мүлде аз болды. Тұңғыш президентіміз әр сарбазды жігерлендіре отырып, айбынды әскер құрды. Қазіргі таңда Қазақстанның қорғанысы әлемнің озық елдерінің қатарында. Армияда заманауи техника мен технология кеңінен пайдаланылады. Оның озық үлгілерін әскерлер президентке өткен аптадағы оқу-жаттығу кезінде көрсеткен болады. Жақында ғана өткен Айбалта 2019 оқу-жаттығуы соның айқын дәлелі. Жауынгерлердің әскери оқу-жаттығуларын өзім арнайы барып көрдім. Ер жігіт жүрегін елге береді, намысын ешкімге бермейді. Міне, бүгін ортамызда еліміз бен жерімізді адалдықпен аянбай қорғаған қаһармандар тұр. Олардың арасында адам өмірін өрттен, судан арашалап қалған бейбіт күннің батырлары бар. Сіздердің бейбіт күндегі ерліктеріңіз бен игі істеріңіз өскелең ұрпаққа үлгі болуы тиіс. Көбеген Мырзатаев жауынгерлік ерлігі үшін президенттің қолына марапат алды. Ол Ресей, Қытай мен Беларусьтің үздік жасақтарының алдын орап, Авиадартс 2018 сайысының бас жүлдесін елге әкелді. Бейбіт күнде сайыста жеңіске жеткен әскери жағдайда да білгенінен жаңылмайтын анық. Сол жарыстың ішінде өзіміздің терімізді, өзіміздің еңбегімізді нұсқаушылардың үйреткен тәсілдерін сол жарыста көрсеттік. Сол жарыстан біз елімізге көк туымызды желбіретіп бірінші орын алып келдік. Физически жағынан, білім жағынан, өзіміздің қазақ рухымыз жағынан сондай жағынан көрсеттік. Марапат алғандардың арасында Қостанайда 5 адамды оттан арашалап қалған батыр бар. Медет Балабиев өз өміріне төнген қауіпке қарамастан 3 жеткіншек пен 2 ересек адамды өрттен алып шығып, үлкен қасіреттің алдын алды. Шын айтсам, бұл жерде ойланатын уақыт болған жоқ. Бұл жерде қимылдау ғана керек болды. Өйткені ойланып тұрғанда жаңағындай арғатай от өршіп, арғатай жанып газ баллон жарылуы мүмкін қауіп болды. Ал Аянбек Кенжешевтің туған күні награда алған күнмен тұспа түс келді. Өртте адам өмірін құтқарып 26 жасында ерлігі үшін медалін кеудесіне таққан сарбаз өз ісін міндетім деп біледі. Біздің мамандық өрт сөндіру болғаннан кейін ең бірінші біздің міндетіміз ол адам өмірін құтқару. Сондықтан бұл менің ерлік деп санамаймын. Бұл менің күнделікті жұмысым. Осы мамандық таңдағаннан кейін әрбір адам өзінің мамандығына тиянақты болу керек. Мереке алдында мәртебеге ие болғандардың сабында күштік құрылымдар, мемлекеттік күзет қызметі, құқық қорғау саласының саңлақтары бар. Отан қорғаушысы күні қарсаңында президент дәстүр бойынша әскери шен тағайындады. Бұл күнде генерал-лейтенант арнайы атағын алғандардың арасында ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев, жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің басшысы Алик Шпекбаев бар. Еліміздің бас прокуроры президент қолынан екінші сыныпты мемлекеттік әділет кеңесшісі шенін алды. Защита суверенитета. Еліміздің тәуелсіздігін, шекарасының беріктігін, ұлттық мүддесін қорғау әскер мен күштік құрылымдарымыздың басты міндеті. Осы стратегиялық тапсырмаларды орындаудың ұлы жауапкершілігі генералдар мен офицерлердің мойнына жүктеледі. Әскер мен құқық қорғау органдарының жай-күйі мен біліктілігі сіздердің сауатты басшылық етулеріңізге тікелей байланысты. Сіздердің барлық күш-жігеріңіз, біліміңіз және тәжірибелеріңіз қарулы күштеріміз бен құқық қорғау органдарының нәтижелі жұмыс істеуіне жұмсалуы тиіс. Елдің тыныштығы мен қауіпсіздігі сіздердің қолдарыңызда. Салтанатты жағдайда президенттің қолынан мемлекеттік награда алған бейбіт күннің батырлары Қазақстан Республикасына қызмет етемін деп міндетті абыройына кезектірет. Адалдығын дәлелдегенде олардың ерлікті марапат үшін емес, азаматтық борышын орындау үшін жасағанын түсінесің. Олардың ешбірі өзін батырмын деп есептемейді. Шын батырға ғана тән бұл қасиет өскелең ұрпаққа үлгі. Азамат Алдоңғаров, Айдос Меделбеков, Дулат Ентебеков президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.